Қарағанды облысындағы тасқын су ауылдарға ғана емес, түрмелерге де қауіп төндірді. Құтқарушылар бірінші кезекте Көксу ауылында халықты қауіпсіз жерге көшірген, ал осы елді мекендегі колонияда жазасын өтеп жатқан әйелдер уақытша басқа түрмеге ауыстырылды. Десе де бүгін көксулықтар үйлеріне қайтадан оралды. Бір қызығы, жергілікті халық біз жоқта баспанамызға ұры түсті деп отыр. Бұған қатысты билік өкілдері не айтады? Тілші бейнематериалына назар аударайық. Қарағанды облысындағы Көксу елді мекені қауіпті аймақта орналасқан. Атап айтқанда ауылдың маңайында су қоймасы бар. Қазіргі тасқын кезінде оның жарылып кетпесіне 100% кепілдік жоқ. Сондықтан құтқарушылар Көксудағы 1500 тұрғынды алдын ала қауіпсіз жерге көшіріпті. Дегенмен бүгін қауіп сейіліп, тұрғындар қайта баспаналарына келіп жатыр. Бірақ үйлердің жер төлелеріне су толып, іргесі сөгіліпті. Бір қызығы, мұнда ешкім жоқ кезінде үйлерге ұры түскен дейді жергілікті тұрғындар. Просто видите, я не видела. Сіздер жоқ кезде ауылда ұрлықшылар кезіп жүрді деген сөз шыққаны рас. Сөздерінше тағы үш бірдей ұрыны ұстап алыпты деді. Көзбен көріп, қолмен ұстамағаннан кейін мен ештеңе дей алмаймын. Ауыл әкімі болса, халықтың сөзі шындыққа жанаспайтындығына сенімдімін дейді. Себебі тұрғындар қауіпсіз аймаққа көшірілген кезде мұндағы үйлерді полицейлермен бірге өзім күзеттім деп отыр. Это неправда. Ол өтірік, себебі мен өзім бүкіл үйді аралап қайтқан болатынмын. Оның үстіне полицейлер мен жедел әрекет ету жасақтары да қызмет жасаған. Біз мәселе барысындағы үлкен жауапкершілікке түсіне қарадық. Қол шындыққа жанаспайды. Айта кету керек, Көксу ауылында АК-159-9 әйелдер колониясы орналасқан. Су басу қаупі төнген кезде мұндағы 1000-ға жуық жазасын өтеуші әйел Қарабас елді мекенінде орналасқан АК-159-18 ерлер колониясына көшіріліпті. 937. Я 937 жазасын өтеушілерді басқа колонияларға ауыстырдық. Олардың бәрі басқа колонияда тұтқында. Ешкімде оларды бостандыққа жіберген жоқ. Су қайтқан соң қайта бұрынғы орнына апарамыз. Осылайша Көксудағы түрмеде жазасын өтеп жатқан әйелдер тасқын судың ағысы ақырындаған соң орындарына қайта жеткізіледі. Оған дейін оларға тума туыстарымен кездесуге рұқсат жоқ екені ескертілді. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Еркеулан Тойболдин, 7 News, Қарағанды облысынан.